Салам, достор, біз кезекте қайрадан лайфхактарға береміз. Біздің бүгінгі лайфхагымыз бұл струп-тест бойынша. Струп-тест әне десек, бұл менің 2,5 шарым мерде үшірді іштегенге жардан беруші ең мұқты көнігілердің бір отсын алады. Қандай пайдасы бар десек, бұл менің 2,5 шарым мерде үшірді іштегенге жардан берет. Мен 2,5 шары мерде үшірді іштегенде, менің естуімі жақсырады, мен айуай бат ойлауға дағы мүмкіншілік болады. Келесі алға келе шарты бойынша түсіндіру түрлі бұл струп-тест. Струп-тесті Артурды түстер менен, алар наталыштары жазылған, бирок өзгөчө жери, кызыл деп жазылған болсо, бирок түсү көк болуп турса, биз аны кызыл дебестен көк деп айтышыбыз керек. Келиңиздер анда биз менен биреликте практика кылып көрүңүздөр. Азыр бул жакта кызыл деген жазылып турат, биз аны кызыл дебестен кара деп окуйбуз. Кара. Биреликте карайбыз. Кара. Сары. Кызыл. Сыя. На қалған түстердағы ұшыл әлі тәртіпті ұшыл әлі тәрізді оқып ұлан түріз. Біз қаншалық бат оқысақ, мөзге дағы ұшыншылға эффекті жақшы олады. Келіңсіріна бат-батын оқыз. Қара, қызыл, сары, сия. Қара, қызыл, сары, сия. Қалғандардың дағы ұшыл тәрізді оққанды ұлан тауыз. Меніңсіздер дағы да мұқты іште өрсін. Кейін кефірлерден көрш көнші, аман болыңыздар.